Жұмысқа бармай-ақ қолыңыздағы 100 теңгені 1000 теңге етудің тәсілі бар екенін білесіз бе? Европалықтар мұны 4 ғасыр бұрын біліп қойған. Мысалы, бүгін ақш-та қолынан іс келетін халықтың жартысына жуығы осы тәсілмен табыс тауып жүр. Мектептегі баладан зейнеттегі қарияға дейін олар осымен айналысады. Ол не қылған батпан құйрық десеңіз, қазір түсіндіреміз. Елестетіңізші, осы әлемдегі бай компаниялар, бай азаматтардың барлығы үлкен бір базарда саудаласады. Оны қор нарығы деп атайды. Ол жерде миллиардтаған ақша жатыр. Жай жатқан жоқ. Олар айналып, көбейіп жатыр. Және сіз де, мен де сол ақшаға оп-оңай қол жеткізе аламыз. Тіпті ол жерге 100 теңгемен кіруге де болады. Таңертең кешке дейін адам жұмыс істеп, офиста шаршап, одан кешке келеді, мысалы, үйде бала-шаға еш нәрсеге қолы жетпейді, армандарын орындауға уақыты жоқ деген сияқты. Мен де осындай ойға осылай бір жұмыстан қатты шаршап, күйзелісіне жүргенде келдім. Мен байқағаным бірнеше миф бар осы қор нарығы туралы. Жалпы қор нарығына тек қана бай қуатты адамдар келеді деген миф бар, иә. Бәрімізде бір чемоданға толы ақшамен ғана инвесторды солай елестетеміз ғой, мысалы. Бірақ ол да дұрыс емес, себебі ол үшін көп ақша қажет емес. Сіз мысалы жаңағы кофе, бір-екі шынаяқ кофе аласыз, соған жұмсаған қаражатыңызбен де сіз келіп бастауыңызға болады. Енді тақырыпқа тереңдемес бұрын, алдымен қор нарығының не екенін түсініп алайық. Құрметті достар, қор нарығы тоқталатын болсақ, қор нарығы өз мәні бойынша қарапайым нарықтан еш айырмашылығы жоқ. Тек мұнда заттар мен қызметтердің орнына құнды қағаздар сауда-саттықта жүреді. Сауда-саттықты ұйымдастыратын ұйымды айтамыз біз биржа деп. Мысалы, Қазақстанда өздеріңіз білесіздер, бізде 2 биржа бар. Ол Қазақстан қор нарығы, яғни КС нарығы, және МФЦ, яғни Астана халықаралық қаржы орталығының шеңберінде ашылған AX биржасы бар, иә. Сонымен қатар, мысалы, шетелде ол NASDAQ және AX биржалары. Тағы бір негізгі қатысушылар, ол әрине эмитенттер. Эмитент дегеніміз бұл құнды қағаз шығаратын ұйымдарды біз эмитент деп атаймыз. Ал сонымен инвесторларды, яғни құнды қағаздарды сатып алатын тұлғаларды біз бұл жерде инвестор деп атаймыз, иә. Қарапайым сөзбен айтқанда, ол қор нарығы дегеніміз сауда жасайтын орын. Яғни биржа деп атаймыз. Ол жердегі саудагерлер жаңағы акциясын сататын компаниялар, ал инвесторлар сізбен біз ол акцияны сатып аламыз. Біздің саудаласатын тауарымыз осы акция. Енді сол көзге көрінбейтін, қолға ұсталмайтын акция мен облигация дегеніміз не? Жалпы компаниялар оны не үшін шығарады? Оның бірнеше себебі бар. Ең бірінші үлкен себебі әрине ол ақша тарту. Мысалы, компания бір жаңа зауыт ашқысы келеді, немесе бір филиалдарын ашқысы келуі мүмкін. Әйтеуір жаңа жобаға оларға ақша керек. Банкке барса үлкен пайызбен алады. Ол әрине тиімсіз. Осы жерде екінші жол бар. Халықтан ақша алу. Мысалы, Қазақстандағы ең бай, ең ірі компанияның бірі Қазмұнайгаз. Екінің бірі біледі. 2022 жылы сол Қазмұнайгаз IPO-ға шықты. 18 миллион акциясын орналастырды да 154 миллиард теңге қаржы тартты. Ойлап көріңіз, Қазақстандағы ең бай компаниялардың бірі акцияларын жай ғана биржаға шығарып миллиардтаған табыс тапты. Енді бұл жерде инвесторлар, сізбен біздің пайдамыз неде? Қарапайым азаматтар қор нарығында ең көп тараған мысалы құралдар, ол акция мен облигацияны сатып алады. Егер сіз акцияны сатып алсаңыз, әрине акционер боласыз, компанияның ары қарай өсіп, мысалы дамығанынан пайда табу мүмкіндігін аласыз. Мысалға келтірейік, Қазмұнайгазды алатын болсақ, осы 2022 жылы 8406 теңгеден ұсынған. Қазіргі таңда бұл акция бір 14 мың теңгенің төңірегінде сатылып жатыр. Бар болғаны 2 жыл өтті, акция бағамы бір 50-70% көлемінде пайда әкеліп отыр өз акционерлеріне. Қазтрансойлдың акциясын сатып аламын десеңіз, олардың акция бағамы 1000 теңгеден де аспайды. Яғни 1000 теңге толтырып, бір акция сатып алып, акционер атансаңыз болады. Ең басында $2000 салдым. Apple акцияларын сатып алдым. Ол кезде $179 болған жылдың басында, олар $195 мен саттым. Сөйтіп, осы жарты жыл ішінде мен тағы да басқа
акцияларды, облигацияларды сатып алдым, және де Apple акцияларындағы менің жаңағы ақшам $8,000 жетті. Қарап отырсаңыз, бізде депозит ондай, мысалы, теңгемен 14% береді жылдық, иә. Бірақ қазір инфляцияны қарап отырсаңыз, сіз ол инфляция өте қатты өсіп жатыр, және де доллар бағамы да өсіп кетті, иә. Депозитке салған салымдарыңыз қазіргі кезде тиімсіз болып қалуы мүмкін. Сол себепті адамдар осы инфляциядан өзінің ақшасын жинаған тергенін қорғау мақсатында қор нарығына келеді. Өйткені қор нарығында сіз доллармен, жаңағы валютамен жылына 10-12% бұл енді минимум десек болады, иә. 10-12% табыс табуға, тұрақты табыс табуға мүмкіндік бар. Бұл видеода біз таңнан кешке дейін жұмыс істемей-ақ ақшамызды көбейтетін орын тәсілдер бар екенін айттық. Енді осы кезде сіз ол нарыққа қалай жақындаймын, акцияларды қалай сатып аламын, жалпы оларды қалай таңдаймын деп сұрауыңыз мүмкін. Оның барлығын келесі видеода түсіндіреміз.